Сәлем, достар! Бұл ОБТ дайындалудың тың әдісі бағдарламасы. Біздің бағдарлама сенің тестті оңай тапсырып, жоғары бал алуың үшін тиімді әдістер ұсынады. 15-ші ғасырдың 20-сыншы жылдары шығыс дешті қыпшақтың дала кеңістігінде Әбілқайыр хандығы құрылды. Жаңа хандықтың құрылуы Ақ орданың құлауы мен Жошы ұрпақтарының арасындағы қырқыстар нәтижесінде жүзеге асты. Көшпелі тайпалардың кейбір басшылары мен Шайбани ұрпақтарының қолдауымен 1428 жылы 17 жастағы Әбілқайыр хан болып жарияланды. Әбілқайыр жошының өзге ұрпақтарын жеңгеннен кейін шығыс дешті қыпшақтың үлкен бөлігін өзіне бағындырады. Тарихи әдебиетте бұл мемлекеттің басқа да атауы бар. Ол көшпелі өзбектер мемлекеті деп аталады. Хандықтың аумағы батысында Жайықтан, шығысында Балқашқа дейінгі, оңтүстігінде Сырдарияның төменгі ағысынан, солтүстігінде Ертіске дейінгі жерлерді алып жатты. Астанасы Сығанақ қаласы, ал негізгі тұрғындары қыпшақтар болды. Әбілқайыр дербес хандық құрып, 40 жыл бойы билікті ұстай алды. Ол басқарған бүкіл кезең қырқыстар мен соғыстарға толы болды. Оның ішкі саясатында қайшылықтар жиі кездесті. Мемлекетті басқару салты өткен тәртіптерге сәйкес келмеді. Ескі салттардың қадағаланбауы Әбілқайырдың кезіндегі аласапыран мен кикілжіңге алып келді. Қарсыластар басында Шыңғыс ұрпақтары, оның ішінде Жәнібек пен Керей тұрды. Әбілқайыр хан Орта Азияда Қазақстанның оңтүстігінде басқыншылық соғыстар жүргізді. 1430 жылы Тобыл өзені бойында Шайбани ұрпағы Махмұт Қожаны жеңіп, Хорезмді басып алып, Үргенішті талқандады. Сырдария өңіріндегі далада Жошы әулетінің Махмұт және Ахмет хандарын жеңіп, Орда Базар қаласын тартып алды. 1446 жылы Мұстафа ханды тізе бүктіреді. 15-ші ғасырдың 50-ші жылдары Әбілқайыр хан Мәуереннахрдағы әлсіреген темір ұрпақтарының ішкі қырқыстарына араласа отырып, Самарқан мен Бұхараға шапқыншылықтарын жалғастырды. Бұл Әбілқайырдың соңғы жеңістері болатын. Бұдан кейін тұтастай ішкі және сыртқы саяси жеңілістер бірінен соң бірі жалғасты. Бірақ 1457 жылы өз темір бастаған ойраттардан Сығанақ түбінде жеңіліп, онымен өзін қорлайтындай ауыр шарт жасасты. Бұл жағдай Әбілқайыр ханның саяси беделін төмендетті. Шыңғыс ұрпақтары оған бағынудан бас тартады. Нәтижесінде 15-ші ғасырдың 50-ші жылдарының аяғында көшпелі өзбектер мемлекетінен Жәнібек пен Керей сұлтандар бастаған халықтың бір тобы Моғолстанға көшіп кетті. Оларды жазалау үшін 1468 жылы Әбілқайыр хан Моғолстанға жорыққа аттанып, жолда кенеттен қайтыс болады. Осыдан кейін Әбілқайыр хандығы ыдырап кетеді. Көшпелі өзбектер мемлекетінің құлау себептері. Бірінші, мемлекеттің жекелеген бөліктері арасында берік байланыстардың болмауы. Екінші, үнемі болған өзара қырқыстар. Үшінші, қатардағы көшпелілердің Әбілқайыр саясатына наразылығы. Мұның өзі басқа аумақтарға көшуге келді. Төртіншісі, тайпалардың шоғырлануының күшеюі және бөліктенуі. Әбілқайыр хан өлген соң билікті Шайбани ұрпақтары, Әбілқайырдың немересі Мұхаммед Шайбани мен кіші інісі Махмұт басқарды. Мұхаммед Шайбани қазақ хандары мен Сырдария мен Қаратау аймағындағы қалалар үшін ұзақ соғыс жүргізді. Қазақ хандығы құрылғаннан кейін Әбілқайырдан тараған Шайбанилар ұрпағының шығыс дешті қыпшақтағы билігі бітеді. Бұл жерлердегі билік қазақ хандарына толық көшеді. Әбілқайыр хандығына қатысты тестте қандай сұрақтар кездеседі екен? Көрейік, сонымен бірінші тапсырма. Әбілқайырдың билік еткен жылдары. А. 1414-1428 жылдар. Б. 1428-1468 жылдар. С. 1416-1426 жылдар. Д. 1430-1440 жылдар. Е. 1435-1458 жылдар. Дұрыс жауап Б. 1428-1468 жылдар. Келесі сұрақ. Әбілқайыр неше жасында хан болып жарияланды? А. 30 жасында. Б. 20 жасында. С. 17 жасында. Д. 25 жасында. Е. 40 жасында. Дұрыс жауап С. 17 жасында. Әбілқайыр хандығының тайпаларын қалай атаған? А. Өзбек. Б. Қазақ. С. Түрік. Д. Қырғыз.
Е. Ойғыр. Дұрыс жауап А. Өзбек. Әбілқайыр хан Хорезмді қай жылы басып алды? А. 1335 жылы. Б. 1432 жылы. С. 1425 жылы. Д. 1430 жылы. Е. 1428 жылы. Дұрыс жауап Д. 1430 жылы. Ең бірінші, кімді талқандайды? А. Мұстафа ханды. Б. Тоғлық темірді. С. Есен бұғаны. Д. Уәйіс ханды. Е. Махмұт қожаны. Дұрыс жауап Е. Махмұт қожаны. Әбілқайыр қай жорыққа кетіп бара жатқан кезде қайтыс болды? А. 1470 жылы Қырымға. Б. 1455 жылы Қытайға. С. 1452 жылы Хорезмге. Д. 1468 жылы Моғолстанға. Е. 1430 жылы Үргенішке. Дұрыс жауап Д. 1468 жылы Моғолстанға. Биыл ОБТ-ға тағы да бірнеше пән қосылады деген рас па? Және мектеп бітіретін түлектер үшін тест тапсырудың жаңа тәсілі енгізіле ме? Түлекке кеңес айдарына назар аударайық. ОБТ тесттері 36%-ға жаңарды. Бұл жөнінде Білім және ғылым министрлігі Бақытжан Жұмағұлов мәлімдеді. Біз барлық сұрақтардың стандартқа сәйкестігін анықтауға байланысты толық анализ жасап шықтық. Сонымен қатар қиындық тудырмайтын көптеген сұрақтар базадан алынып тасталды. ОБТ сұрақтарының шамамен 30-36% толық жаңартылды, дейді Бақытжан Жұмағұлов. Министрдің айтуынша, ағымдағы жылы ОБТ-ның форматы өзгермей, тестілеу өткен жылдардағыдай 154 пункте өтеді. Сондай-ақ Бақытжан Жұмағұлов министрліктің логикалық сұрақтарға көңіл бөлгендігін де айтып өтті. Мекеменің ақпаратына сүйенер болсақ, ОБТ-ны дамыту мақсатында 2015 жылдан бастап ОБТ екі кезеңге бөлінеді. Біріншісі – ұлттық тестілеу формасындағы бітіру емтиханы. Екіншісі – талапкерлерді кешенді тестілеу формасындағы жоғары оқу орынға түсу емтиханы болмақ. ОБТ-ның қажеттілігі мен әділеттілігі туралы ұзақ дауласуға болады. Бірақ ол қазір бар болғандықтан оны қалай табысты өту туралы ойланған жөн. Ол үшін кейбір кеңестермен және бақылаулармен бөлсем. Бірінші мектепте міндет түрде байқау ОБТ-дан өт. Бұл саған жағдайды түсінуге, тапсырмаға жұмсаған уақыт пен күшіңді есептеуге. ОБТ кезеңдерінің реттілігі мен өткізілу ережесін есте сақтауға көмектеседі. Тест тапсыру жағдайына өте жақын оқу жағдайларында бір рет болсаң, сабақ алуға болады және ары қарай бағытталуға көмектеседі. Екінші, өзің үшін психологиялық жағдайды ауырлатпа. Бітіруші сынып ОБТ тапсырумен және өзіңнің ата-ана саған бөтен емес адамдардың алдындағы жауапкершіліктің өсуімен өтеді. Үшінші, өзіңмен бірге бір бөтелке су ал. ОБТ тапсыру пункттерінде саған су және ыстақан беруі мүмкін. Дегенмен алдын ала ойластырып қойған жөн. Төртінші, ОБТ күнінің алдында демалып, ұйықтап алған жөн. Егер ми демалса, ақпаратты жақсы қабылдап, тапсырманы жақсы орындайды және ұйқысыған ған адам сергек, батыл істер жасауға әрқашан дайын тұрады. Бесінші, ОБТ-ға керек нәрселердің барлығын алдын ала дайындап қою. Қаламсап аламыз. Дөңгелекті қара және көк әртістен екі данадан жай қаламдар жеке куәлік ОБТ-ға рұқсат қағазы. Сусын. ОБТ-ға келу уақыты таңғы сағат 9:08-8:15 орында болған дұрыс. Бұл уақытта аудиторияға кіргізу басталады. Сұрақтарға жауап беру кезінде өзіңді ұйымдастыр және өз мүмкіндіктеріңді іске қос. ОБТ-ға берілген уақытты шартты түрде 3 бөлікке бөл. Бірінші, жеңіл сұрақтарды қарап шығу және жауап беру. Екінші, қиын сұрақтар. Үшінші, жауаптарды тексеру және жауап парағын толтыру. Егер де уайымдасаң, жағдайды демалу арқылы өткізіп жібер. Тынышталу және өзіңді қолға алу үшін жаттығу жасауды үйрен. Жайлы отыр, көзіңді жұм. Айналыңдағы дыбыстарды өшір немесе бәсеңдет. Міндетті түрде жауап парағының көшірмесін толтыр және сосын сенің дұрыс жауаптарыңмен балдың сәйкес келуін қайта тексер. Және соңғысы үш тестілеуші бірге шығады. Яғни екеуі біреуін күтіп отырады. Бұл шара көшіру және тағы да басқа заңсыз және әділетсіз іс-әрекеттердің алдын алу мақсатында жасалады. Есіңде болсын, аудиторияның босауы шапшаңдау мен уайымдаудың себебі емес. Сен немесе сені күтіп барлығың бірге материалдары бар қорапшаны жауапты шығару үшін кабинет штабқа өткізгенде тұрған ештеңе жоқ. Қоғамдық өмірдің барлық саласында өзара ықпалдасу мен өзара әрекеттесу үрдісі белсенді түрде жүрді.
Ақорда бүгінгі айтқан Әбілқайыр хандығы қазақ этносы қалыптасуының соңғы кезеңде үлкен рол атқарды. Біздің бағдарламаны www.bilimtv.kz сайтында көре аласың. Келесі жүздескенше, сау болыңдар.